Міне, күшігім, біз орманға келдік. Көлікті осы жерге қалдырып, енді екеуміз жаяу серуендейік. Қандай әдемі жер! Күшік, орманның іші қандай тыныш! Қараш, алда бір апан тұр. Бұл кімнің үйі болды екен? Жүр, көрейік. Қош келдіңдер, кішкентай достар. Орманға келгендеріңе қуаныштымыз. Сәлеметсіздер ме? Біз аюмыз. Осы апанда өмір сүреміз. Тыныштықты және балды ұнатамыз. Менің атым Төре. Бұл менің досым Күшік. Біз сіздермен танысқанымызға қуаныштымыз. Күшік, қараш, орманның ішінде есік бар екен. Бұл кімнің үйі екен? Қош келдіңдер, достар. Біздің үйге кіріңдер. Сәлеметсіздер ме? Біз сіздермен танысуға келдік. Біз түлкіміз. Орманда мекен етеміз. Менің атым Төре. Үйлеріңіз сондай әдемі екен. Міне, қызық. Бұл үңгірде кім бар екен? Жүр, кіріп көрейік. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңдер, кішкентай қонақтар. Қорықпаңдар, біз қасқырмыз. Бізді бәрі өте мықты дейді. Расында біз өте мықтымыз. Менің атым Төре. Сіздер сияқты батыр дос тапқаныма қуанып тұрмын. Күшік, қарашы. Қоянның үйі екен. Орманға келгендеріңе қуаныштымыз. Біз қояндар отбасы боламыз. Сәлеметсіз бе? Менің атым Төре. Бұл менің досым Күшік. Сіздермен дос болуға келдік. Күшік, қарашы. Қандай үлкен ағаш. Мына жерде біреу тұратын сияқты. Біздің ағаш үйімізге қош келдіңдер. Біз тиіндер отбасы боламыз. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Төре. Сіздермен танысқаныма қуаныштымын. Біз тиіндер жаңғақты жақсы көреміз. Сондықтан ағашта өмір сүреміз. Күшік, қараш, терең шұңқыр екен. Ақырын болайық. Сәлеметсіңдер ме? Қош келдіңдер біздің үйге. Сәлеметсіздер ме? Бұл шұңқыр сіздердің үйлеріңіз екен ғой. Иә, біз осында тұрамыз. Біз кірпіміз. Үйлеріңіз бізге қатты ұнады. Тағы келіп тұрамыз. Сәлеметсіңдер ме? Мен бұғымын. Сіз өте әдемі екенсіз. Сендердің келгендеріңді естіп, өзім іздеп келдім. Міне, бұл менің үйім. Біз бұғылар осында тұрамыз. Жолдарың болсын. Тағы да келіңдер. Сау болыңдар. Орман Орман сені әрқашан күтеді. Рахмет, достар. Сендермен танысқаныма қуаныштымын. Бүгін өте керемет күн болды. Орманда көп достар таптық.